Ақжайық ауданы Алмалы орта жалпы білім беретін мектебінің ұстазы Нұртазина Беназир Нұроллақызы. Абай Құнанбайұлы, «Сегіз аяқ». Алыстан сермеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған, Қиуадан шауып, қисынын тауып, тағыны жетіп қайырған. Толғауы 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең, өзің біл. Өткірдің жүзі, кестенің бізі, өрнегін сендей сала алмас. Білгенге маржан, білмеске арзан, надандар бахра таба алмас. Қиналма бекер тілмен жақ, көңілсіз құлақ, ой құлақ. Басында ми жоқ, өзінде ой жоқ, күлкішіл керден наданның. Көп айтса көнді, жұрт айтса болды, әдеті надан адамның. Бойда қайрат, ойда көз болмаған соң, айтпа сөз. Қайнайды қаның, ашиды жаның мінездерін көргенде. Жігерлен, сілкін, қайраттан беркін деп насихат бергенде.